Кезекті жол көлік оқиғасы сағат кешкі 9-да тіркелді. Оқиға Темірлан тас жолының бойында болған. Мұнда автобус пен Ауди автокөлігі соқтығысып қалады. Екі автокөлікте бір бағытқа жүріп бара жатқан. Ара қашықтықты сақтамағандықтың салдарынан екі көлікке де материалдық штрафым келген. Жүргізушілер өзара мәселені шеше алмағандықтан оқиға басына жол патрульдік полициясы полкының инспекторларын шақыртты. Егер де кінәлі жүргізуші анықталса, соның сақтандыру компаниясы екінші жаққа келтірілген материалдық шығын орнын толтыруы тиіс. Төтенше жағдайлар департаментінің құтқару тобына сағат кешкі 9-да суық хабар келіп түседі. Достық шағын ауданының тұрғыны үйінде газ баллонын сыртқа шығарып беруін сұранған. Мүгедек қарияның мәлімдеуінше асханада тұрған баллоннан газ шығарып жатқан. Оқиға басына жедел жеткен құтқарушылар газ баллонды сыртқа шығарып үлгерді. Әйтпегенде жарылыс болуы әбден мүмкін еді дейді мамандар. Түнгі сағат 11-лер шамасында құтқарушыларға жергілікті тұрғын арызданады. Жібек жолы көшесінің тұрғыны өзінің жалғыз тұратын анасы ұзақ уақыт бойы телефонға жауап бермеген. Құтқару тобы сол мекенжайға келіп арнайы құрал саймандардың көмегімен пәтердің кіреберіс есігін сындырды. Пәтерге кіргенде үй иесінің жерде жатқаны анықталды. Кейінен құтқарушылар оқиға орнына жедел жәрдем бригадасын шақыртып, әлгі азаматшаны дәрігерлерге тапсырды. Тергеу қызметінің мамандары жалған кәсіпкерлікпен айналысып келген 5 қылмыстық топтың әрекетін әшкерледі. Оның үшеуі жалған шот фактура жасап, салықтың көрсеткішін төмендетумен айналысып келген. Осындай заңсыз әрекеттерге барған 9 адам сот санкциясымен қамауға алынды. В результате оперативно-розыскных мероприятий обнаружены и изъяты 45 печати, учредительные и бухгалтерские документы различных юридических лиц. Общая сумма оборота по указанным уже предприятиям составила свыше 62 миллиардов тенге, из которых только по предварительным данным сумма налоговых обязательств превышает 18 миллиардов тенге. Жыл басынан бері жалған кәсіпкерлік бойынша 81 қылмыстық іс қозғалған, 4 қылмыстық іс аяқталды. Тағы 2 іс бойынша шығарылған сот үкімі күшіне енді. В настоящее время вступил приговор в силу в отношении одного обвиняемого лица, по которому, значит, 2 юридических лица признаны уже предприятием. Сумма, значит, налоговых обязательств по этим двум предприятиям составляет более 400 миллионов тенге. В общей сложности взаиморасчеты с данными уже предприятиями имели более 80 различных юридических лиц, по которым в настоящее время проводится работа по сторнированию данных сумм и взысканию задолженности в бюджет. Тергеу қызметінің мамандары алдағы уақытта салық көрсеткішін төмендеткен деген күдікпен 60-ға жуық кәсіпорынды тексермек.